Ондаған шабандоздар жылқыларды тікелей отқа бақыттайды. Ал жануарлар оттан батыл секрет. Олар Испанияның Сан-Бартоломе деп Пинарес қалашығының көшелерінде өртенді. Сондықтан мұнда Лас-Луминарес ойланды. Бұл отпен тазартудың ежелгі рәсімі. Ол жануарлардың меценаты әулие Антони күні қарсаңында өткізіледі. Испандықтар оттан секірген жылқылар жыл бойы сау және зиянсыз болады деп сенеді. Бұл рәсім келт мәдениетінен бастау алады. Бұл күндіз біз бүкіл қалаға, от жағы боларға дымқыл қылшық ағаш лақтырамыз. Сондықтан түтін көп мереке жануарлардың қамқоршысы саналатын әулие Антониға арналған. Биыл фестивальге 100 жылқы қатысады. Біз үшін Лас Луминарес жайғана көңілді емес, жылқылар жыл бойы бізбен бірге болады, біз оларды кешке мінеміз, сондықтан жылқыларға қамқорлық жасаймыз. Көріп отырғандарыңыздай, оларға күтім жасау онша қиын емес. Салт алдында жылқылардың құйрықтары мен жалдары өртеніп кетпес үшін кесіледі немесе өріледі. Мерекеден кейін жануарларды ветеринарлар тексереді, зардап шеккендер ешқашан болған емес. Бельгияда қар жауды. Бұл Европаның көп бөлігінде бірнеше апта бойы әдеттен тыс жылы қысқы температурадан кейін болады. Бельгияның ең биік нүктесі болып саналатын Сигналды Батранш тау шаңғысы курортының жанындағы өрістер. Ол теңіз деңгейінен 700 метр биіктікте орналасқан. Туристер ұзақ күтуге тура келген қарлы ақ пейзаждарды ұнатады. Біз ауа райының өзгеруін көріп тұрмыз және бұл шындық. Бұрын жыл мезгілдері айқынырақ белгіленді, ал қазір өзгерген. Естеріңізге сала кетейік, осы қыста Европаның бірнеше елдерінде Швейцариядан Венгрияға дейінгі температура рекордтары бұзылды. Будапештте Рождествоның ең жылы күні тіркелді. Бельгияда жаңа жыл қарсаңында түнде +13 күп болды. Бұл сонымен қатар рекордтық көрсеткіш еді. Енді ол күрт салқында түнде температура аяздата бастады. Парфюмерия – дизайнерлік киім және сәнді интерьер. Мұның бәрі тергеушілер ешкі Ностраның бастығы Матео Мессина Динароның соңғы панасы деп санайтын пәтерден табылды. Ол дүйсенбіде Палермодағы жеке ауруханада ұсталды. Бұған дейін ол 30 жыл бойы қашып жүрді. Мессина Динаро Сицилияның Кампобелло ди Мазара шағын ауылындағы пәтерде жасырынған. Жергілікті тұрғындар оны тұтқындауға қуанышты, бірақ сонымен бірге олардың шабуылы бұдан былай мобстер үшін соңғы мекен ретінде танымал болатынына қайғырады. Мен 9 жасар балалар мен жергілікті бастауыш мектепте мұғалім болып жұмыс істеймін. Кеше таңертең мен бұл туралы білгенде оларға бірден айттым. Олар бұл туралы әлі үйдегілерге жеткізетінін хабарлады. Біз мұны маңызды оқиға деп шешіп бірге талқыладық. Осындай оқиғаларға байланысты біздің қаланың атауы бірінші орынға шыққанына өкінемін. Сондай-ақ пәтерді тазартылған жиһаздар мен басқа да қымбат заттар табылды. Мессина Динаро сән-салтанатқа, соның ішінде дизайнерлік киімдерге және қымбат күннен қорғайтын көзілдіріктерге тәуелділігімен танымал болған. Полиция қамауға алынған кезде оның құны $38,000 болатын сағаттары болғанын хабарлады. Арық деп лақаваты тағылған 60 жастағы мобстер кісі өлтіру сериясындағы рөлі үшін сырттай 20 жыл өмір бойы бас бостандығы жазасын алды. Қамауға алынғаннан кейін дүйсенбіде қатерлі ісік ауруын емдеу үшін Палермо ауруханасына жеткізіледі деп болжануда. Оның ауруына қарамастан прокурорлар оның түрмеде жазасын өтеуге жеткілікті деңгейде денсаулығы барын айтады. Бұл жағдайда ол емделуді жалғастыратын болады. Бұлшыны қалдықтар интерьер заттарға қайта өңделеді. Гананың шығысындағы шағын Кроба Адумс қаласындағы кәсіпкер бизнеспен айналысуға шешім қабылдады. Майкл Тетті Ганададағы жалғыз сертификатталған шыны үрлеушілердің бірі болып саналады. Сынған бөтелкелерден терезелерге дейін әртүрлі қалдықтарды пайдаланады. Ол тонналап заттарды қайта өңдейтінін айтады. Әйтпесе бұл сынықтардың барлығы полигонға түседі. Біз әйнекті қайта өңдемейтін елде тұрмыз. Өнеркәсіптік ауқымда ұсақ моншақтар шығаратын әріптестерім тек бисер өндірушілер, бірақ өнеркәсіпті әйнекті көбірек қолдануға болатындығын білу керек. Тетте басқа екі әріптесімен бірге Нидерландыда шын үрлеу әдісінде оқыған. Бұл Ганада жоғалған өнерді жандандыруға үміттенеді. Өз фабрикасын шамамен 10 жыл бұрын нөлден бастап салған, барлығын өз қолымен жасап сатып алды. Соның ішінде пештер де бар. Қазір шебер өзінің туыстарына, оның ішінде ұлы қалыпке сабақ береді, бірақ оның жоспарлары әлдеқайда ауқымды. Менің жоспарым Ганада шын үрлеу мектебін салу, өйткені бізде Батыс Африкада және біздің елде мұндай мектептер жоқ. Бұл Гана тұрғындары, студенттері мен орта мектеп оқушылары үшін заманауи әйнек шығаратын шеберхана болады. Джанет Тетсенің шәкірті, ол өзін Батыс Африкадағы жалғыз шын үрлеуші әйел деп мақтанышпен айтады.
Әйнек түрлеу бұл таңғажайып процесс. Оның көмегімен біз вазалар, көзілдіріктер, тостағандар және тағы басқаларын жасаймыз. Бұл зауыт өнімдерін сататын дүкендердің бірі, оның иесі қоршаған ортаны қорғауға үлес қосалады деп үміттенеді, өйткені сынған әйнектер қауіпті және 1000 жылдан астам уақыт бойы ытырайды. Маусымдық жұмысшылар Шанхайдың әуежай теміржол вокзалын толтырды. Қытайдың ең үлкен қаласында жыл сайынғы жаппай көші-қон шарықтау шегіне жетті. Барлық қытайлық жаңа жылды тойлау үшін үйлеріне кетуге тырысады. Тек сейсенбіде қаланың теміржол вокзалдарына 390 мың жолаушы жөнелтілуі керек. Елде бұрын-соңды болмаған ауқымға ие болған ковид адамдарды қорқытпайды. Менің ойымша, егер мен сапарда кейбір сақтық шараларын қолдансам, бәрі жақсы болады. Сонымен қатар менде оң сынақ болды. Жақын арада ешқандай мәселе болмауы керек. Қазірде аурудың ауқымын Бейжіңнің ресми статистикасы бойынша бағалауға болады. Соңғы уақытқа дейін ковидтен қайтыс болғандардың бірнешеуі ғана хабарланған. Алайда кейінірек бұл көрсеткіш бірден 60 мыңға дейін көтерілді. Бұл ретте Бейжің университетінің зерттеуіне сәйкес қаңтар айының ортасына қарай Қытай Халық Республикасы халқының кемінде 64% вирус жұқтырған. Бұл шамамен 900 миллион адам. Кейбір сарапшылар ковидтен қайтыс болған халықты вакцинациялаудың өте төмен пайызына сүйене отырып, ресми саннан әлдеқайда көп деп санайды. Көптеген қытайлық статистикаға күмән тануда. Олар елде крематорийлер өте көп дейді. Егер 60 мың адам қайтыс болса, оларда осындай кезектер пайда болуы мүмкін бе? Сонымен қатар 60 мың өлген адам әрбір миллион тұрғынға бір өлген адам ретінде саналады. Салыстыру үшін Гонконгта бұл көрсеткіш миллионға 67 өлімге тең. Мұндай айырмашылықтың ғылыми түсіндірмесі жоқ. Сарапшылардың бағалауы бойынша осы жылдың соңына дейін Қытайда коронавирустың өршуінен кем дегенде 2 миллион адам қайтыс болуы мүмкін. Сонымен қатар ақш қытайлық саяхатшыларды егер елге кірген кезде жалған ковид сынақтарын ұсынса, жазалауға уәде береді. Бұл туралы Ақ үйдің антиковидтік комиссиясының аға кеңесшісі мәлімдеді. Сұхбатында Нахид Бадели жалған тест тапсырушылар қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын атап өтті. Осы айдың басында Қытайдан келген саяхатшылар үшін коронавирустың жаппай өршуіне байланысты шектеулер енгізілді. Балалар машиналарын жасаудың 100 жылға жуық тарихы Санкт-Петербургтегі орыс мұражайының бір залына сыйып кетті. Мұнда отандық 50-ден астам педальді автомобильдер ұсынылған. Олардың барлығы Санкт-Петербургтік Вадим Куниннің жеке коллекциясынан. 4 жасымда ата-ана маған жаңа жылға педальдік көлік сыйлады. Бұл Мәскеуде 1984 жылы зауытта жасалған москвич болды. Содан кейін саналы жаста болғанда мен оны әкемнің гаражынан шығарып қайта қалпына келтіруге бейіл болдым. И потом, когда уже находясь в осознанном возрасте, я достал его из отцовского гаража, я решил его восстановить. Осылайша Вадим отандық педальді машиналарға қызығушылық танытып, оларды жинап қалпына келтіре бастады. Коллекцияның інжу маржаны бұл шамамен 90 жыл бұрын жасалған торт басқан Зис маркалы автокөлік. Он полностью в аутентичном состоянии, его не тронула рука реставратора. Он сохранился благодаря тому, что у него сломался механизм педальный и, видимо, не эксплуатировался. Тағы бір қызықты экспонат Қазақстанда 70-ші жылдары шығарылған алюминий шанағы бар мини автокөлігі. Олар оны негізінен интернеттен алынған фото суреттер арқылы қалпына келтірді. Бастапқыда педальді машиналар ауыр өнеркәсіп зауыттарына жиналды. Олар қарапайым машиналар мен басқа да жабдықтарды салу үшін қолданылатын материалдардан дайындалған. Каждый авто Әрбір автор өзін кім деп санаса да, инженер, суретші, продюсер балалық шақтың қандай да бір тақырыбын тауға тырысады. Оның балалық шағы тұтынушы, бала бейнесі болды. Әртүрлі әдістермен ол алма, қоңырау, мүйіз жасыруға болатын кейбір құпия детальдарды пайдаланды. Тайнички, секретики, там, не знаю, багажник, куда можно спрятать яблоко, звоночек, гудбойчик. 20-шы жылдардың соңында балалардың педаль машиналары көптеген сатып алушылар үшін әлі де қол жетімді болмады. Сондықтан ойыншықтар жиі сатылмады, бірақ балабақшалар мен әртүрлі топтарға берілді. 70-шы жылдары пластик сияқты арзан материалдар қол жетімді болды. Бұл балалар көліктерін арзандатуға мүмкіндік берді. Олар көптеген зауыттарда және көп мөлшерде шығарыла бастады. Қырғызстанның солтүстігінде қатты суық ауа райының салдарынан ыстық көл мұзбен жабылды. Әдетте көлге үлкен су бағытындағы жылу қоры мен тұздылықтың қатып қалуына жол берілмейді. Сонымен қатарында қыс әдетте жұмсақ болады. Бірақ температура минус 30 градусқа дейін төмендегенде жағалауда қалың мұз қабығы пайда болды.
Мұз жағадан көлдің ортасына дейін шамамен 150 метрге созылады. Үлкен мұз блоктары болды, бірақ ол жарылды. Кейбір жерлерде мұздың қалыңдығы 1,5 метрге жетті. Біз жергілікті тұрғындар мұндай нәрсені ешқашан көрген емеспіз. Ыстық көл солтүстік Тянь-Шань тауларындағы ағынсыз көл. Ол теңіз деңгейінен 1600 метр биіктікте орналасқан. Шамамен 80 шағын салалар құяды. Олардың көпшілігі еріген сулармен қоректенеді. Көлде тұщы судың болуы, оның қатып қалуына да әсер еткен болуы мүмкін. Ыстық көл әлемдегі ең үлкен 30 көлдің қатарына енген ірі көлдердің тізіміндегі 7-ші орында.